көрермен, ал біз ары қарай жалғастырамыз. Бүгінгі бағдарлама барысында футболдағы мансабын аяқтағаннан кейін өнер мен әдебиетке бет бұрған әлемдегі ең атақты ойыншының кім екенін білесіз бе деген таңғы сауал жолдадық. Енді дәл қазір оның жауабын айтатын уақытқа да келдік. Ең бір жауапты барлығымыз күтетін сәт. Сонымен экран алдына жақындаңыздар, оның дұрыс жауабы келесідей. Футболдағы кәсіби мансабын аяқтағаннан кейін фильмге түсіп, ән жазып, тұңғыш биографиялық шығарма қалдырған ең әйгілі футболшы ол әрине Пеле. Өткен ғасырда бразилиялық спортшы жер жаһанда теңдесі жоқ футбол королі атанған болатын. Қымбатты көрермен қауым, біздің тікелей эфирге хабарласып, жалпы біздің шартымыз сіздерге қойып отыратын, тікелей эфирге хабарласып, жауабыңызды, жауап нұсқасын айту керек. Бірақ кейбір жағдайларда әлеуметтік желіде немесе тағысын тағы білдіріп жатады. Бүгін Шымкенттен хабарласқан көрерменіміз болған екен, эфирден тыс, телефонға хабарласып, дұрыс жауабын айтыпты. Бірақ бұл біздің шартымызға сай келмейді. Сондықтан эфир барысында дұрыс жауап берген көрермендеріміз жоқ. Дегенмен Шымкенттен хабарласқан көрерменіміздің аты-жөні Шыңғысова Айжан екенін атап өтуіміз керек. Айжан ханым, өзіңізге көптен көп рахмет. Таңшолпан бағдарламасына хабарласып, осылай ат салысып тұрыңыз. Ал біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Студиямызға қадірлі, құрметті мейманымыз келді. Әнші, композитор, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Медеу Арынбаев ағамыз аға. Қош көрдік, ассалаумағалейкум. Қайырлы таң. Қайырлы таң аға. Қайырлы таң қазақ елі, қайырлы таң көрермен. Сізді сағынып қалдық біз, бірден айтайыншы. Ой, өзімізді сағынып, бәріміз бір-бірімізді сағынып жүрген кезең алмады. Адам адамнан қашып дейсіз ғой қазір, ешкіммен кездеспей. Денсаулығыңыз қалай аға, амансыз ба? Керемет, бәрі орнында, денсаулық қалпында. Дауыс бабында демекші, қазір енді ол енді дауысты баптамағанда не істейміз енді? Өнер жүріп жатыр, ән жазу бізге әдетке айналған. Кейде еріккеннен бұрынғы бір ескіріп қалған, ұмыт болған әндерімізді қайта өңдеп жаңартып жатқан кезеңде. Күшті қандай. Мына пандемия карантин кезінде, бекен, сіздің әріптестеріңіз студиямызға келеді ғой, қайта жаңа пандемияның бір қысым болды, жаза алмай қалдық, сала алмай қалдық деп. Мен білемін, сізде барлығы басқаша болды. Сіз қайта шығармашылығыңызды тоқтатпадыңыз, дамуда болдыңыз. Үдетіп жатырмын, дамытып жатырмын, қалыпқа келтіріп жатырмыз. Бейне баяндар да түсіріп жатыр. Өйткені қайткенде де үмітімді үзбей, мен екінші жылдан асып жатыр концерт, үлкен есеп беру концертімді бере алмай жүргеніме. Кейінге шегеріп жатыр. Кейінге шегеріп жатыр. Жылда шегеріп жатыр. Бірақ ендігі жыл болады деген үміттемін, сондықтан ол сол концертке ол дайындық басталып жатыр. Керемет. Осы орайда біз айта кетейікші, Таңшолпанның Алматы студиясына хабарласып, біздің құрметті мейманымызға сауал қоюларыңызға мүмкіндіктеріңіз бар. Біздің байланыс телефонымыз 261-5505, Алматы қаласының коды 8727. Қоңырау шалыңыздар, мейманымызға сұрақ қойыңыздар. Енді бүгінгі бағдарламаның барысында осы сұхбаттың аясында Медеу мырза, сізден біз енді бір емес екі ән сұрайтын боламыз, жұп болсын деп. Қазір енді көптеген жаңа туындылар жазылып жатыр деп айтып қалдыңыз ғой, иә? Қандай бағытта әндер жарық көріп жатыр? Стиль өзгере ме, әлде сол бұрынғы қалпыңызда қаласыз ба? Қалай өзі заман ағымына қарай өзгеріс бар ма? Қалу, классикалық, лирикалық ол бағыттағы әндер ол мәңгі айтылады. Бірақ стиль айтпақшы, ақыры кезде бір екі-үш өлең жазып жатырмын. Бағыты өзгеріп, қазір заманауи жаңағы жастардан қалмау керек. Жаңа леп бар ма? Жаңа леп бар. Өзімнің жаңағы музыканттарымды таң қалып отырып, ойбай, тыңдармандарыңыз біраз таңданатын болды. Несі ғой тыңдағанда бір? Енді мынау жаңа дыбыс, жаңа бағыт, бағытында көріп жатырмын, онда тұрған не бар екен? Әрине, әрине. Мұның барлығына сәлден кейін куә боламыз, құрметті көрермен. Ұлттық арнаның эфирінде Таңшолпанда сәл ғана үзіліс, одан кейін біз жалғастырамыз. Ұзап кетпеңіздер. Мейманымыз Медеу Арынбаев мырзамен біз сұхбатымызды ары қарай жалғастырсақ. Медеу аға, енді біз жарнама барысында көрермен қауым қызықсын айтып қояйын. Неше түрлі әңгімелерімізді айттық, біраз сырларымызды талқыладық. Медеу аға, енді шығармашылығыңыздағы жаңалықты көрерменге де жеткізе отырайықшы. Барлық жаңалық шығармашылықта осы сіздің ауылыңызда екен. Әннен ән, бейнебаяннан бейнебаян. Оны мен басқа да бағдарламада да айтып жүрмін. Осы жылдың басында біраз жаңа тың дүниелер жарыққа шықты. Содан кейін әлі бір дүниеден бір клип түсіре салудан бейнебаян түсіруден басталады. Сөйтіп, одан кейін жаңағы шешінген судан тайынбайды дейді. Ары қарай екіншісіне мына басқа бағытта Алматыға арнай салайын. Мынау махаббат бағытындағы ең басты тема осы. Шабыт деген. Одан кейін тағы бір жаңа туынды шықты жылдың басында. Атана деп ән салайық әрқашан деп сөзге керемет Құрманай
Қарындасым Бақтияр қызы, қарындасымның керемет сөзіне. Биыл сол біз тандем пайда болды, біраз дүниелер жарыққа шықты. Бірге қосылып, мен ән жаздым, менің әніме Бақтияр қызы Құрманай қарындасым сөз жазып, соның өзінің бір әдемі керемет сөзі, атана деп ән салай қарғашан деген ата-аналарымызға арнаған бір керемет сөзге тың дүние шықты. Енді бұны тұсау кесердеуге де болады. Ерекше ұнап тұр. Бүгін онда ұлттық арнаның көрермендері үшін бізді қазір қаншама 19 миллион халықтың ішінде қаншама ата-ана, үлкен кісілер, апалар, аталар қарап отыр. Енді қазір мен жастарға, замандастарыма айтарым, әрине мынау кезең өте оңай кезең емес. Ең бастысы ата-аналарымызды қадірлейік, аялайық, құрметтейік, солардың денсаулығы. Қазынасы, қариясы бар, дүниесі қазынасы бар деп ал. Медеу Арынбаевтың жаңа туындысы еш жерде айтылмаған. Бірінші рет ұлттық арнада орындалайын деп жатыр. Құлақтарыңызды. Қайсарлы да байсалды да жәнеке, тынық көзді өткір сөзді хәнеке, сарайымның саналысы, анашымның бағалысы, менің сонда сүйсінетін бар әке. Сарайымның саналысы, анашымның бағалысы, менің сондай сүйсінетін бар әке. Мейірімді кең пейілді жанада, жарқын жүзді сүйген бізді сен анам. Әкеміздің сүйіктесі, шаңырақтың ұйытқысы, менің сондай бас иетін бар анам. Әкеміздің сүйіктесі, шаңырақтың ұйытқысы, менің сондай бас иетін бар анам. Әке ана екі жүрек бір соққан, нәр алғандар сезім деген гүл шоқтан. Сол сезімнен жаралғанмын, ұрпағың боп таралғанмын. Әке ана өздеріңде бән сабам. Сол сезімнен жаралғанмын, ұрпағың боп таралғанмын. Атама деп ән салайық әр қашан. Әкемізге ең сүйікті жарадам, екеуімді құрмет тұтқан бар адам. Аялаған балапан, ыстық бізге алақаным. Аман болшы, аман болшы атанам. Аялаған балапан, ыстық бізге алақаным. Аман болшы, ең ардақты атанам. Қандай керемет. Ата-аналарымыз аман болсын, құрметтейік, бағалайық. Иә, қазір эфирден көріп тақымын қысып отырған ата-анам есіме түсіп кетті ғой. Медеу ағамыздың әнін тыңдап отырып, Назерке әсер еткені соншалық өне бойым тітіркеніп кетті. Керемет туынды екен. Бұл әнге де қазір бейнебаян түсірмекшімін. Өйткені жаңа алдында
ауқымды кең танысты Дәурен ай әнім өтірдім. Алматыға арнаған бір сүйікті қаламызға ол міндетті түрде баяғыдан ойда жүрген дүние, соны бітіріп алсам, ең бастысы махаббат темасына, махаббат үні, махаббат тарихы. Енді бір жетпей тұрған осы ата-аналарға неге арнамасқа? Бұның енді астарында біліп жатсыздар. Тәрбиелік мәні бар. Жалпы сіздің еңбекке деген құлшынысыңыз, алға қарай ұмтылысыңыз барша біздің көрермендерге, әсіресе жастарға бір үлгі өнеге болатындай, осы кісіден үлгі алу керек, ағамыздан. Осы тұста айтып өту керек, біз өзіміздің ата-анамыз туралы, үлкенге құрмет туралы айтып жатырмыз. Сіз де әкесіз ғой. Әке ретінде бұл кісінің жаңалығы өте көп, сол жағында сұрап өткім келеді. Медеу ағаның ұлы білдей жоғары оқу орнын бітіріп, бүгінде IT маманы, диплом алып құттықтаймын. Рахмет. Осы бір айдың көлемі болды. Жемісін жесін. Иә, дипломның жоғары білім алып, арғарай білімін арғарай. Енді оны мен итермелеп жатқан жоқпын. Жастар жарайды, мен енді бұл өнерден басқа аса біле бермейді екен. Осымен болды ма деп, тағы жаңа үлкен жаңа аспирантурасы бар. Жоқ, қазір басқа онлайн бағытында бір жылдан астам уақытта Мәскеу қаласының жаңағы өз маманының жаңағы арғарай өдету, арғарай жаңағы білімін шыңдап, арғарай тағы бір жылдай оқиын деді. Ой, оқысаң оқи бер. Оқиым деген балаға әрине іштей қуанасың. Әрине. Одан кейін жұмысты кейін көре бір жатар. IT маманы болды, өте қуаныштымын. Құттықтаймыз. Өзі түсіп, өзі бітірді, ең бастысы. Мен осыдан 10 жыл бұрын тікелей эфирге шыққанда сіз дәл осындай болатынсыз аға. Өзгерді деген жасын білесіз бе керек? Жасын эфирге дейін сұрап алдым. Медеу ағамыз 54-тен 55-ке қарай кетіп бара жатыр. Бірақ та құдды бір жап-жас жігіт сияқты болып жүреді үнемі. Ол үшін жаңағы тым жүру керек, ән айту керек. Көңіліңіз жас болу керек па? Іштегі жаңағы негативтің бәрі ән айтқанда бір шығып кетеді. Жаса ол уақыт жоқ қартайды. Енді әртіс болғаннан кейін, сахнада болғаннан кейін ешті пандемия қарамай, әрқашанда тым жүреміз, спорт жүру кешке бір сағат, бір жарым сағат мен міндетті түрде, ақырғы 2 жыл, 3 жылдың көлемі кетті. Тамаша, мен жастық шақ деп текке айтпадым, бері қараңызшы, қазір аға сіздің жастық шағыңызды көреміз. Экранға назар аударайық. Жас қанат дейді, қай жыл құдай. Түк, жалындап тұрған жастық шақ. Бұл видеоны көргенде енді қандай әсерде боласыз, Медеу аға? Мынау мен бе дейсіз? Ана бұралаңдап тұрған қарашы, қоймайды. Ой, шашың бейді. Шаш деген сол кезде мода болды. Шаш дорбайып тұрады, бордай. Баяғы 92 жылдар құдай. 92 жылы мен жас қанатқа болса, мен қыздар әнімен шығып, гаваньмен 93 жылы қонақ болып шығып тұрмын шамасын. 92 дейсіз ба? 93 дерім ба. Мына сүйемка 93 болу керек. Құдай-ау, арғай, арық бұнай сонша. Өткен жылдардың неке әдемі естелігі ұлттық арнаның мұрағатынан осындай сізге тосын сый десек болатын шығар. Мына тосын сый керек пе? Керек мына осы материал. Өзіңізде бар ма осындай архивтік кадрлар? Осы архивтің бәрі. Архивтің бәрі Азияда осының мұражайында, мұрағатында қалып кетті ғой. Енді соны мен бір күні алмақшымын. Енді келешекте бір үлкен есеп беру концерттері болса, осылай жылтың етіп бояғы еске түсіріп қоятындай қылып. Есеп беру концерті демекші? Ол екі, білесіңдер. Келген сайын ағамыз. Келген сайын, жыл сайын өткізем ой жүріп, үшінші жыл кетіп жатқан сияқты. Олар тезірек осы кезеңден аман есен өтейік. Әрине концертті сағынып қалдық. Концерт жоқ, той жоқ демекші. Қауышарым сол жақсы күндерге жеткізсін сол күндерге. Ой, әсем бала Алматымыз қандай көрікті. Ой, мына кадрлар менің клипіме керек еді ғой. Дайын бар екен ғой десе, осыны біз түсіріп әлек болып жүрміз. Жақсы. Медеу аға, біз студиямызға келген қонақтарымызбен ойын ойнайтын әдемі бір дәстүріміз бар. Сол ойынды да осы сұхбаттың ішінде өткізіп үлгерсек деген ниеттеміз. Өте дұрыс. Ойынымыздың шарты өте қарапайым. Сізге тура 60 секунд, яғни 1 минут уақыт беріледі. Сол 1 минуттың ішінде еркін тақырыпта, кез келген тақырыптағы қазақтың мақал мәтелдерін, нақыл сөздерін мейлінше көбірек айтып үлгеруіңіз керек. Жаңа оқу жылы басталды дегенде, иә? Иә. Дайынсыз ба? Дайынбыз. Дайын болсаңыз, қазір біз уақыт өлшегішімізді қосайық, иә? 60 секунд уақыт беріледі өзіңізге. Ендеше мінекей кетті уақыт. Ал кеттік. Туған жерде жер болмас, туған елде ел болмас, атам қазақ айтқанда елін сүйген қор болмас. Бұл біреу. Отан оттан ыстық дейді басында. Өзге елдің ұлы болғанша өз еліңнің құлы бол дейді. Шу. Ой, болмай. Өзім біледі екен осындай мақалдар дедіңіз ғой деймін. Кеттік, кеттік, дос туралы. Аш бала тоқ баламен ойламайды, тоқ бала аш болам деп ойламайды. Төртеу.
Gördü. Жолдасы көптін, олжасы көп дейді. Бесеу болды. Дос жылатып айтады, дұшпан күлдіріп айтады. Алтау. Бір ауылда мың туысың болғанша, әр ауылда бір туысың болды дейді. Тамаша. Жетеу болды. Ән көңілдің ажары. Ән өмірдің ғажабы деп жалғасы. Ғажабы деп. Тағы біреу айтып үлгеріңіз. Ән айтасың жаным, жеп айтасың. Деп санай салай бе? Сұлу-сұлу өмір сүйген сізді тоқтаймын ары қарай кетіп қалсын. 10 деп санай салайықшы. Жібірас. Жоқ, керемет. Уақыт бітіп қалды аға. Уақыт бітіп қалды. Сұлу-сұлу өмір сүйген сұлу деген әдемі бір нота да осы ойынның. Ойпырмай болды, махаббат темасын айтып үлгердім. Енді сіздің тақырыбыңыз ғой, лирикалық әдемі әндер, барлығы жан жақ жұмыр. Иә. Жалпы бұл ойын біздің бағдарламада бірінші рет ойнатылды. Сіз 10 мақал айттыңыз. Алдағы уақытта енді сізден асып кететін қонақтарымыз бола ма, болмай ма, уақыт көрсетеді. Тоқтамай айтады. Тоқтамай айтады. Жалпы нақыл сөз демекші, осындай нақыл сөздер жазылған біздің көркем әдебиетті жиі оқисыз ба, кітап оқисыз ба? Кітапты уақытында ол кітап оқу ол мәдениет болды, ол этика болды. Сіздердің кездеріңізде әсіресе. Қазіргі кезеңде оқып сәл басын бастаймыз да көз шаршап, көзді алып біраз кейін қалады. Ол қызым қатты жақсы оқиды. Көбінесе қазір. Ал жаңалықтарды көбінесе қазір мен бастан бала кезден мен әнші болғаннан кейін музыкант болып оқпамын. Мен көп тыңдаймын көбінесе. Мысалы осы ұлттық арнаны көп қараймын. Абай ТВ керемет қазір ақырғы жылдары. Өте дұрыс айтасыз, иә, иә. Сана көптеген керемет бағыттағы бұл. Дәстүрлі бір ескіше сөйлеу, мәнерлеп сөйлеу бір ғажап. Соларды көп мен жастарға айтарым. Уақыт кітап оқуға мүмкін уақыт табылмайтын болса, ұлттық арнаны қарау керек, қазақи өзіміздің арналарды қарау. Кино да былай тұрсын, бағдар деректі фильмдер өз жолымен, бірақ сұхбаттарды көп қарау керек. Үлкен ғұлама жазушыларымыздың, даналарымыздың, дараларымыздың сұхбаттарына көп құлақ тұру керек, балдарға жастарға айтарым. Көп дүние өзінен өзі автоматты түрде қалыптана береді, құлағыңа келе береді. Соны өзім тұжырымдау керек болды. Жақсы, жастарға ақыл кеңесіңіз, жастар оны ескереді деген сенімдеміз. Сұхбатқа берілген уақытымыз соңына келіп қалды, ән тыңдайтын да кез келді тағы да. Бірақ біз сізді бұнымен жібермейміз, Алматы деп қалдық қой, әсем қаламыз. Алматымыз үшін, барлығымыздың сүйікті қаламыз Алматыға арнап, Алматыны арқау етіп бір тамаша әніңіз бар ғой. Орындасаңыз біздің студиямызда. Жаңартылған нұсқасын орындап берейін. Қабыл алыңыздар. Рахмет сізге. Медеу Арынбаев, ұлттық арнаның төрінде тағы да бір ән шашуымен сіздер үшін қабыл алыңыздар. Әлемге манау қарашы, қазақтың ғажап даласы. Бар екен сәрі қай елдің, алаулы көлді Алматы санды қаласы. Әншелер қоптап қондаған, әндері дәлем тыңдаған. Қаланың көркем келбеті ғалымдар бастап, ақындар асқап жырлаған.